Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарына назар салайық. 22 жастағы жігіт бейтаныс әйелді қорғаймын деп бір қолынан айырылып қалды. Клятва давал, присягу. Защищать людей, защищать мир, страну, чего бы мне этого не стоило. Облысымыздың кей аумақтарында су тасқыны байқала бастады. Соның салдарынан Көксу, Жартас, Шет ауданы, Жезқазған бағытындағы жолдар жабылған. Қарағандылық такси жүргізушілері бұрынғы жұмыс берушілерімен соттасып, әділдікке жете алмай жүр. Жеке кәсіпкерге жалданып табыс тапқандардың мойындарына мекеме басшылығы миллионға жуық қарыз іліп қойған. Маңызды жаңалықтардан бастайық. 22 жастағы Сергей Кутузов бейтаныс әйелге болысамын деп пышақ жарақатын алды. Жан түршігерлік жағдай наурыз айының басында орын алған. Дәрігерлер бірнеше мәрте ота жасағаннан кейін бір қолын кесіп тастауға тура келген. Өзгенің өмірін қорғап қалған Сергей болса, бұл әрекетін ерлік деп есептемейді. Через какой-то промежуток времени он начал толкать ее и, можно сказать, даже кидаться. Я ему говорю: «Артем, говорю, успокойся». Он с такими фразами: «Да ты кто такой?» кинулся на меня. Первый ножик я отбил, второй отбил. Третий, получается, я не ожидал, повернулся к Лехе. В этот момент он мне его воткнул в подмышечную область. Сергей наурыз айында жақын досының шақыртуымен Осакаров ауданына барады. Себеп, атқа отырып таза ауада серуендеп қайту күн әдеттегідей сәтті өткен. Кешқұрым кино көрейін деп шешкен достар бейне ойнатқыш құрылғының істен шыққанын байқаған. Содан досының апасының үйіне қонаққа барған екен. Түнгі уақытта үй иесі мен оның баласы арасында кикілжің орын алған көрінеді. Жанжал болғанын естіген Сергей тұра сала әйелге пышақ кезенген ұлын көрген соң жедел қорғамаққа бекініпті. Удар был получается, если он мне... Алғашқы екі соққыдай бетімнен ұрған болса, мен оған төтеп берер едім. Одан кейінгісін білдіртпей сұғып алды. Мен байқамай қалдым. Сергей бұған дейін жедел әрекет ету тобы арнайы жасағының сержанты болған. Кәсіби дайындықтың арқасында алғашқы екі соққыға төтеп берген. Алайда кейінгісі тосыннан болыпты. Алған жарақатынан соң жанындағылар жедел жәрдем шақырған. Жергілікті дәрігер оған алғашқы медициналық көмек көрсеткен екен. Бірнеше мәрте жасалған ота оң нәтиже берсе де, уақыт өте іріңге ұласқан, қолын кесіп тастауға тура келді. Ауруханаға түскен кезде оның жағдайы өте ауыр болатын. Тексеріс нәтижелері де қуантарлық емес еді. Науқастың қазіргі жағдайы бір қалыпты. 22 жастағы жігіттің сөзінше жастық шақта қиыншылықпен өткен. 12 жасына дейін әжесінің қолында өскен. Анасы кісі өлтірген үшін темір торға тоғытылса, әкесі нашақор болыпты. Қазіргі таңда әкешесі қайтыс болып кеткен. Әжесінің денсаулығы сыр бергеннен кейін ол балалар үйінде тәрбиеленуге мәжбүр болған. Қазір науқастың халін білуге пышақ сұққан жігіттің анасы келіп жүрген көрінеді. Ол Сергейді өз үйіне уақытша тұруға шақырыпты. Өзгенің өмірін сақтап қалған азаматтың амандығын білуге келетін жандар көбейген. Дәрігерлер жараның бері қарасы науқасты ауруханадан шығарамыз деп отыр. Ал кінәлі адамнан ешқайда шықпау туралы қолхат алыныпты. Нұрлат Қонысбай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облысымыздың тұрғындарын су тасқыны әлекке сала бастады. Атап айтсақ, тасқын салдарынан бүгіннің өзінде Көксу, Жартас, Шет ауданы, Жезқазған бағытындағы тас жолдар жабылған. Аталған елді мекендерге жеңіл көліктермен қатынас жасау мүмкін емес. Шет ауданына қарасты Шопы, Нұраталды ауылдарында судың деңгейі жоғарылаған. Соның салдарынан жол жүру қиындады. Төтенше жағдайлар қызметкерлері күре жолдарды су шайғаныменен тұрғындарға қауіп төніп тұрған жоқ екендігін айтады. Жол жабылған елді мекендермен құтқарушылар қайық арқылы қатынас жасап отыр. Ал мынау Қарқаралы ауданына қарасты Нүркен ауылының тұрғындары жіберген бейнежазбалар. Мұнда да судың ағысы қатты. Ауыл ішіне кірмеген қызыл су көрші ауылдарға бет алған көрінеді. Қазіргі таңда бізде Шерубай Нұра су қоймасынан секундына 200 куб су ағуда. Сондай-ақ Шерубай Нұрадан басқа Самарқан су қоймасында да 100 кубтан артық су ағуда. Бұл сулардың барлығының ағуына байланысты SMS хабарламалар жіберіліп отыр. Судың арнасына байланысты бекеттер құрылған. Қазіргі таңда бұның барлығы толық қадағалауында. Сондай-ақ Кеңгір Жезған өңіріндегі Кеңгір су қоймасынан да судың жаңағы ағыстыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұның бәрі жоспарланған бағыттар бойынша өткізілуде.
Ауыл шаруашылық жерлері енді аукцион арқылы сатылатын болады. Жер кодексіне енгізілген түзетулер бойынша жер телімдерін жеңілдіктермен сатып алу және екеуара келісім шартты алып тастау қарастырылған. Бұл туралы бүгін бір топ ұлттық экономика министрлігі өкілдерінің ауыл шаруашылығы саласы кәсіпкерлерімен кездесуінде мәлім болды. Кәсіпкерлердің жаңашылдықты қалай қабылдағандары туралы және жиында қандай мәселе көтерілгенін тілшіміз баяндайды. Ардақ Саманбервтің айтуына қарағанда, қазіргі уақытта жеке меншіктің пайдалануында жатқан 97 миллион гектар жер бар. Алайда қазірдің өзінде пайдаға асырылмай жатқандықтан және нашар суарылудан 50-60 жылдан кейін бұл жерлердің біраз бөлігі жарамсыз болып қалмақ. Сондықтан мұндай жағдайға тап болмас үшін ол жерлерді жаңа иеленушілерге беру қажет. Бұл үшін аукциондық сатылымдар тартылатын болады, деді Ардақ Саманберв. Қазақстанда 200 мыңнан астам ауыл шаруашылық субъектілері бар. Сондықтан бүгін алдында берілген жалға берілген учаскелерді сатып алу үшін заңмен тиісті жеңілдіктер көзделген. Айта кететін болсақ, қазіргі жер пайдаланушылар өздерінің жалда құқықтарын сақтай отырып, жер құнының 50% мөлшерінде айқындалған жеңілдікпен 10 жылға дейін бөліп сатуға құқылы болады. Сондай ақ жер телімін сатып алу келісім шартына отырғандар үшін де жаңа заң біршама талаптарды қарастырған. Жер кодексіне енгізілген жаңа түзетулер бойынша жалға берілген жерлерді сатып алу үшін жеңілдіктер қарастырылған. Бұның алдында ауыл шаруашылық жерлерін жалға алып келген кәсіпкерлер енді оны 10 жылдық мерзім ішінде кадастрлық құнынан 50%-ға аз бағамен бөліп төлеу арқылы сатып ала алады. Оның айтуынша, 2016 жылғы 1 шілдеден бастап күшіне енетін Қазақстан Республикасы жер кодексіне өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңында ауыл шаруашылығы жерлерін ұтымды пайдалану тетіктері көрсетілген. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы жерлерін жеке меншікке сату оның дамуына септігін тигізеді, дейді Бауыржан Смағұлов. Қазақстан жер қоры өзінің табиғи ерекшелігіне байланысты негізгі ауыл шаруашылығы алаптарын тұратын жерлер. Осыған байланысты бүгін ұйымдастырылып отырған кеңес тақырыптың еліміз үшін өте маңызды мәселе болып жаңа өзгерістер мен түзетулер кәсіпкерлер мен қоғам қайраткерлерінің біршама сұрақтарын тудырды. Қазақстан фермерлер одағы Қарағанды филиалының төрағасы Абдулла Төребек жердің жеке меншікке берілуіне қарсы өз пікірін айтты. Негізінен келетін болса, мынау саяси и әлеуметтік жағын қарау керек. Өйткені ертең дау дома шықпау керек. Ертең сатып алған жерін ол ешкімді кіргізбейді, ешкімді не қылмайды, малды жайғызбайды дегендей сондай жағдайлар болады. Енді сол болдырмау үшін осы жағын қатты қарағалау керек. Сатқанда да енді кішкене әділеттік болу керек. Ал біздің енді білеміз ғой қалай сатылатынын, енді осының бәрі қайта жол бермеу керек. Сондықтан да бұны өте шұғыл түрде қатты қарау керек. Әділетті болу керек. Землепользователь в сельске, он ставит вопрос о том, чтобы перевести эти земли из разряда орошаемых в другие категории. Но для того, чтобы воспользоваться своим законным правом и дать заявку на перевод в эту категорию, предприниматель должен заплатить за каждый гектар, как говорят, около... Жұмыс тобының өкілдері барлық айтылған ұсыныстар мен мәселелерді тыңдап, жақын арада жауап береміз, деді. Облыс басшысы жиынға қатысқан қонақтарға өз алғысын білдірді. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аздаған жарнамалық үзіліске кезек берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымыз жалғастырамыз. Асакаров ауданына қарасты Телімін ауылдық округінің әкімі тұрғындардан қаржы жинады деген айыпты теріске шығармаған үшін сөгіс алды. Ал Бұқар Жырау ауданына қарасты Үштөбе елді мекенінің басшысы дөрекілік үшін жауапқа тартылды. Енді шенеуніктер мемлекеттік қызметпен қош айтысуы мүмкін. Тәртіп бұзғандардың жайы бүгін әдеп кеңесінің отырысында талқыланды.
Я никаких денег не собираю, я только веду разъяснительную работу. Тәртіп кеңесінің алдында Осакаров ауданына қарасты Тельман ауылдық округінің әкімі Қарлығаш Балиева тағылған айыппен келіспейтінін айтып отыр. Елді мекеннің тұрғындары аталған шенеуніктің су тартқыш құбырды пайдалану үшін қомақты қар жинат деген кінә таққан. Тіпті жергілікті жұртшылық телеарналардың біріне дәл осылайша сұхбат берген көрінеді. Аталған заң бұзушылық бойынша тергеу жүргізілген, алайда тиісті айғақ заттар болмағандықтан іс қайта жабылды. Тәртіп кеңесі Қарлығаш Балиеваға тағылған айыпты теріске шығару бойынша жұмыс жүргізбегендігін айтып сөгіс жариялады. Енді шенеунік қызметінен аластатылуы мүмкін. Сіздің бұл жердегі тағылған кінә расталмағаннан кейін газетке не болмаса телеарнаға мұндай әрекетке бармағандығыңыз туралы ақпарат беруіңіз керек еді. Егер жарияланса, тәртіп кеңесінің алдында тұрмас едіңіз. Мемлекет қызмет ісіне нұқсан келтіріп тұрсыз. Бұдан бөлек жиында Бұқар Жырау ауданы Үштөбе ауылының әкімінің үстінен қозғалған тәртіптік іс қаралды. Аталған елді мекеннің тұрғыны әкімге жолығу барысында Елтай Саргезов дөрекілік көрсетіп, сыпайылық танытпаған. Кеңес барысында сөз алған қызметкер мұндай олқылық орын алғанын мойындады. Әкім қазіргі уақытта тұрғынмен жақсы қарым-қатынаста екенін алға тартты. Мұнымен қоса дәл осындай мәселелермен Абай және Шахтинск ауданы әкімдерінің орынбасарларының істері қаралды. Шенеуніктерге әдеп кодексіне сай жұмыс істеп, мемлекеттік қызметті асыра пайдаланды. Ланбау туралы кеңестер айтылды. Әдеп кодексінің талаптарын бұзу көбісі. Халықпен сөйлесу білмейді. Сөйлескенде балағаттап сөйлейді. Әдеп кеңес осыған арызданады. Ол тексеріс өткізіп, жаңағы кінәлі шенеунікті осы әдеп кеңесінің отырысына қарауына шақырамыз. Кеңес отырысы барысында Балқаш қаласы мен Осакаров аудан әкімдерінің қызметкерлер арасында әдеп кодексін сақтау бойынша жасалған жұмыстар туралы есебі тыңдалды. Тәртіпті кеңес мүшелері аталған заңнамаға сай жұмыс жүргізбейтіндер түрлі мемлекеттік органдарда кездесетінін алға тартып отыр. Кодекске бағынбаған шенеуніктер әдеп жөніндегі кеңесте сөгіс алып, қызметінен алынады. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алдағы 6 жыл уақыт ішінде барлық білім ордаларының ұстаздары ағылшын тілін жоғары деңгейде меңгерулері қажет. 2022 жылы еліміз бойынша үш тілдік білім жүйесі енгізілмек. Сондай ақ жаңа оқу жылы басында 1-ші сынып оқушыларына барлық кітаптар тегін берілетін болады. Бұл туралы орталық коммуникация қызметінің баспасөз мәслихатында облыстық білім басқармасының басшысы Асхат Аймағамбетов мәлімдеді. Қазақстанның білім жүйесіндегі жаңашылдықтарды талқылаған басшы алқалы жиында тілшілер қауымының көкелеріндегі сұрақтарына жауап берді. 21-ші ғасырда бәсекеге қабілеттілік білім деңгейімен өлшенеді. Бүгінгі күні білім базасын қалыптастырып, автоматты жүйеге көшуді уақыт талап етіп отыр. Елімізде инновация мен индустрияда өрістеп келеді. Аймақтағы білім саласының былтырғы жетістігі мен биылғы жоспарлары брифингте жан-жақты айтылды. 6 жылдан соң оқу мекемелері бірыңғай ағылшын, қазақ, орыс тілдерінде білім берілетін болады. Бірақ оқушылар жаратылыстану пәндерін қай тілде оқитындарын өздері таңдай алады. Ал жаңағы ағылшын басқаларды айтатын болсақ, ол жаңағы 1-ші сыныптан бастап 13 сыныпқа дейін қазақ мектебі болса, олар қазақ мектебінде ол жүре береді. Тек қана әрине де информатика, жаңағы математика, физика, биология дедік, олар мынау 11-12, 10-11 сыныптарда таңдау бойынша ондай мүмкіншілік беріледі балаларға. Бірер жылда үш тілді білім беру жүйесіне мектептер көшірілмейді. Жаңашылдыққа білім ордалары 2022 жылы қадам басып, бұл бағытты ұстаздар дамытпақ ниетте. Білім саласындағы жаңашылдықтар мектеп пәндерінің санын азайтады. Жоғарғы сыныптардағы 19 пәннің саны 13 пәнге дейін қысқаратын көрінеді. Негізгі мектептерде оқытылатын 22 пән 18-ге дейін шегеріледі. Сондай-ақ болашақта еліміздегі білім ордаларында робототехника пәні енгізілуі мүмкін. Соңғы кездері әсіресе робот жасауға балалардың қызығушылығы артқан. Оны жуырда өткен робот 2016 көрмесі дәлелдеп берді. Тем не менее, почти 500 ребят. Бұл көрмеге қатысуға ниет еткендер өте көп болды. Келесі жылы одан да көп болмақ. Біз бұл көрмені ұйымдастырып отырып, балалардың қаншалықты үлкен қызығушылықпен қатысқандығын көрдік. Тіпті үлкен ата-әжелер де немерелерімен бірге келіп көрмені қызықтады. Қазір біздің қаламызда құлтемір техникасын жасауға үйрететін бірнеше жеке мекемелер бар. Бұл саланың дамуы 21-ші ғасырдағы жаңашылдықтың жемісі.
Алқалы отырыста бұдан бөлек зейнетте болса да жұмыс істеп жүрген ұстаздар туралы сөз қозғалды. Мәселен, мемлекеттік қызметкерлер зейнет жасы келгеннен кейін орнын босатады. Тілшілердің толғақты сауалына Асхат Аймағамбетов қарт мұғалімдердің тәжірибесі қашанда жастардан жоғары тұратындығымен түсіндірді. Облыстың бас педагогы еңбек жолын енді ғана бастап жатқан жас кадрлар білікті мамандардың орнын алмастыра алу үшін уақыт пен тәжірибе керек болады дейді. Мерей Өртбалкиева, Төлеген Рашитов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық такси жүргізушілері әділдікке қол жеткізе алмай жүр. Осыдан бірнеше жыл бұрын такси компаниясына жалданып табыс тапқандар жұмыстан шығып кеткеннен кейін бұрынғы басшылары мойындарына көлемді қарыз міндеттеп бергендігін айтады. Ал жұмыс берушінің жалға берген темір тұлпарлары болса, жұмысқа жарамсыз болып шыққан. Көліктің әрбір ақауын жөндетуге өз қалталарынан ақша шығарғандар енді өздерін заңды түрде ақтай алмай дал болуда. Мына жиналған қауым осыдан бірнеше жыл бұрын Шабрей сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне такси жүргізушілер болып жұмысқа орналасқан. Жеке көліктері болмағандықтан мекеменің машиналарын жалға алған. Айтуларынша басшылық өкілдері жаңадан келгендерге жүруге жарамсыз техникаларды әдейі берген. Жұмысынан айрылып қалғысы келмегендер ақаулы темір тұлпарларды өз ақшаларына жөндеген екен. Көлікке алынған қажетті бөлшектердің тауарлық құны жазылған түбіртектерін де мекемеге өткізіп келген. Осыдан 4 жыл бұрын Александра Волосенко да өз қаражатына бұзылған көлікті жөндеткен. Ал біраз уақыт бұрын ғана басшылық өкілдерінің өзін сотқа бергенін білгенде таң қалғандығын айтады. Оның мойнына 619 мың теңге айыппұл ілінген. Мен бұларға барлық түбіртектерді әкеліп бердім. Содан кейін менен бұл көлікті қабылдап алсын деді. Әрине басшылық өкілдер мен берген қағаздарымды қабылдап алды, бірақ көлікті есептен шығармады. Мен күн сайын көлік ақысы үшін 3 мың теңге төлеп тұрдым. Оның үстіне оператордың ақысы бар. Бізді күнде уәдеге тойдырып келген басшылық енді өзімізді қарыз қылып қойды. Мұндай такси жүргізушісі Олег Шумовтың басында да бар. Ол 2011 жылдың көктемінен 2012 жылдың күзіне дейін жүргізуші болып еңбек еткен. Ешбір құқық бұзушылық жасамаған, оған да сот алқасы 800 мың теңге көлемінде айыппұл төлеуді міндеттеген. Бұл адамдар бізге берген сомманың түбіртектерін беруге міндетті болатын, уақыт создырып жүріп алды. Енді келіп бізге бірден бір рет ақша өткізбедіңдер дейді. Тіпті өз қаражатымызға жөндеген көліктерді сендер емес, біз жөндедік деп отыр. Заңгердің айтуынша, келісім шартқа отырған жұмысқа орналасушылардың барлығы да онда не жазылғанын жақсы білуге тиіс. Алайда бұл жерде көзге көрініп тұрған құқық бұзушылықты сот орындарының қалайша байқамағандарына таң. Келісім шарт бойынша көлік беру жұмыс берушінің міндетіне кірмейді. Тіпті бере қалған күннің өзінде де ол жұмыс істеп тұруы қажет. Ал бұл жағдай келісім шартқа кірмеген. Сондай ақ келісім шартқа қол қойғандар біраз уақыттан кейін жұмыс берушілеріне қарыз болып шығады. Мәселен, көлікті жалға алу құны мен басқа да айыппұлдар қатарын қосып есептегенде айына 150 мың теңге шығады. Ай сайын мұндай сома төлеу мүмкін емес. Бұл жұмыс емес, керісінше нағыз шығын. Біз Шабрей сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өкілдігінен қандай да бір түсініктеме алуға тырыстық. Алайда аты жөнін айтудан бас тартқан мекеме өкілі журналистермен тілдесуге онша құлық танытпады, кездесуге де келіспеді. Оның мәлімдеуінше, бұл жағдайға түсініктеме берудің еш қажеті жоқ дейді. Қысқа шыққан жауаптың жалпы мағынасы мынау болды. Если они должны деньги, то, соответственно, они должны их выплачивать, только и всего. То есть я могу сказать, что ИП Шабанова, если кому-то кто-то ей должен, она обращается с исковым заявлением в суд, и суд рассматривает ее исковое заявление. Каждая сторона вправе предоставлять свои доводы. Әділдік іздеп басын тауға ұрғандар сот шешімімен келісер емес. Сол себепті де ақиқат үшін күресуді жалғастырамыз деп отыр. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. 7 сәуір еліміз бойынша денсаулық күні деп белгіленген болатын. Осы күнге орай салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары мәдениет үйінде қала жастарымен кездесу өткізді. Шараның басты мақсаты жастар арасында түрлі жұқпалы аурулармен қатты жарақаттардың алдын алу болып табылады. Жиын барысында орталық мамандары студенттер мен оқушыларға дұрыс тамақтану және денсаулық сақтау жөнінде дәрістер оқыды. Бұл акцияның барысында қазіргі заңда жастардың дұрыс тамақтануымен қоса жол апаттарында кез келген жағдайда өздерін қалай ұстану керек және кез келген жағдайда жарақаттар алу кезінде алғашқы жәрдем көмек машиналары келіп жеткенше өздерінің қалай алдын алу шараларын жүргізу керек екенін ұйымдастыру болып өтті.
Қаламызда ұлы жеңіс мерекесін тойлау басталып кетті. Қарағандының білім және ішкі саясат бөлімдерінің ұйымдастыруымен бір ай бойы оқу орындарында қорғаныс және әскери патриоттық шаралар өткізіледі. Еліміз үшін маңызды мерейтойды тойлау нөмірі 57-ші мектептен бастау алды. Жасөспірімдер үшін тағылымы мол айлықты өткізу жоспарларымен арнамыздың тілшілері танысып қайтты. Жеңіс мейрамын тойлауға бағытталған айлықты салтанат түрде ашу нөмір 57-ші мектепке бұйырды. Білім ордасына Ұлы Отан және Ауған соғыстарының ардагерлері арнайы шақырылыпты. Құрметті қонақтардың алдында өнер көрсетуге ие болған оқушылардың бірі Темірлан Токпаев. Қаламыздағы нөмір 35-ші мектепте тәлім алатын ол болашақта қорғаныс саласында қызмет еткісі келеді. Жасөспірім дәл осындай шаралар арқылы ерлік деген сөздің мәнісін ұғамыз дейді. Бұл іс-шара дәл бізде жастарға арналғандықтан бізге бейбіт өмір сыйлаған ардагерлердің ерен еңбегін ұмытпауымыз керек. Кездесуде мектеп оқушылары ұлы жеңіс мерекесін тойлауға дайын екендіктерін көрсетті. Қонақтар қаламыздағы мектептерде жасақталған кадет сыныптар оқушыларының өнерін тамашалады. Балалар соғыс кезінде туған әндерді шырқат, билерін биледі. Бұл айлықты өткізудегі мақсат өсіп келе жатқан жас ұрпаққа отанды сүюге, ел қорғауға деген сонымен қатар қазақстандық патриотизмді қалыптастыру мақсатында жүргізіліп жатыр. 7 мамырға дейін бір ай бойы өтілетін шаралар кезінде тәрбие сағаттары, дөңгелек үстелдер ұйымдастыру жоспарланып отыр. Мерекелік істер қаламыздағы бүкіл оқу орындарында өткізілетін болады. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында құрметті Қарағанды облысының тұрғындары 13 сәуір күні сағат 11:00-де Қазақстан Қарағанды телеарнасының тікелей эфирінде Қарағанды облысының әкімінің қатысуымен брифинг өткізіледі. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков 5 институционалды реформаны және 100 нақты қадам ұлт жоспарын іс жүзінде жүзеге асыру жұмыстарының жайын қозғайды. Аталмыш бағдарламалар шеңберінде өздеріңізді толғандырған сауалдарыңызды орталықтың төмендегі байланыс телефонына хабарласып, немесе электронды поштаға жолдауларыңызға болады. Апта соңына келген ақпараттар легі осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.